Hello everyone, how do you feel today? Құрметті достар, сіздермен біз бүгін Workbook'тың 22-ші бетіндегі тапсырмаларды орындайтын боламыз. Егер де каналдағы видеолар сізге пайдалы болып жатса, тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Достар, біздің алғашқы тапсырмамыз Present Simple тақырыбына арналады. Present Simple бұл қазақ тіліндегі жай осы шақ немесе ауыспалы осы шақ. Present Simple ол белгілі бір жиекте қайталанатын, әдетке айналған іс-әрекетті, табиғаттың заңдарын және сонымен қатар тұрақты жағдайды білдіреді. Put the verbs into the correct box. Берілген есіктерді дұрысты яшыққа орналастырыңыз делінген, иә? Осы тапсырманы бірге орындап көрейік. Назар аударатын жағдай бізде формулаға сәйкес Present Simple'да үшінші шақтың жекеше түрінде бізде етістікке ие жалғауы жалғанады. Ағылшын тілінде, орыс тіліндегідей род категориясы бар, яғни he, she, it. Мужской, женский, средний родқа сәйкес келеді. Он, она, оно дегенге. Ал қазақ тілінде бізде род категориясы жоқ, біз барлығына all деп айтамыз, иә? Үшінші шақтың жекеше түрінде. Сондықтан да осы нюансты ескере отырыңыздар. Достар, s қана жалғанатын жағдайда бұл жерде етістіктер егерде екі дауыссызға немесе аяғында и дыбысына бітетін болса, онда біз s ғана жалғаймыз. Мысалы, starts, likes, plays, gives, uses, works, visit, walks, gets, says, talks. Егерде етістік s, sh қосарлы s, t, ch, x, z, ch-ға бітетін болса, онда ie жалғауы жалғанады. Біздің екінші яшығымызда, яғни finishes, watches, does, teaches, washes, kisses деген сөздер орналасатын болады. Үшінші жағдайда, егерде біздің етістігіміз y әріпіне бітіп тұратын болса, онда бізде is жалғанады. Яғни бұл жағдайлар бізде tidies, tries, carries, studies деп өзгереді. Достар, екінші тапсырмаға көшейік. Бұл жерде жақшадағы естерді дұрысты формасына қоямыз. Бізде біріншісі берілген gets up деп жазып қойдық. Яғни Jennifer таңертеңгі 7-де тұрады. Екіншіде she starts her day with a big breakfast. Ол өзінің күнін үлкен таңғы аспен бастайды. Starts. Үшінші жақ болғандықтан s-ті қосамыз. Үшіншіде she and her brother catch the bus to school at 7:45. Ол және оның інісі мектепке автобусқа 7:45-те отырады. Төртіншісі their journey to school takes half an hour. Олардың мектепке дейінгі жолы жарты сағатты алады. Lessons start at 8:30. Сабақтар сағат 8:30-да басталады. Jennifer has lunch at 12:30. Then she continues lessons until 3 o'clock. Jennifer сағат 12:30-да түскі ас ішеді, одан кейін сабақтарын 3-ке дейін жалғастырады. Үшіншіде, Jennifer goes back home at around 3:45. Jennifer үйге 3:45-ке қарай оралады. She has a snack, then she does her homework. Snack дегеніміз бұл перекус, иә? Ол шамалы тамақтанып алады, содан кейін үй тапсырмасын орындайды. 11-де, in the evenings she watches TV or plays computer games with her brother. Кешке қарай ол телевизор көреді немесе інісімен компьютер ойындарын ойнайды. 13-ші, they like action games. Олар action ойындарын ұнатады. Jennifer goes to bed at around 9:30. Jennifer шамамен 9:30-да
ұйқыға жатады. Үшінші тапсырмада fill in with appropriate verb from the list. Appropriate дегеніміз сәйкес. Яғни сәйкес етістікпен толықтырыңыз. Және назар аударатын нәрсе бізде бірестік бірнешеу берілген, сондықтан бірнеше жерде қайталанады. Назар аударып қарап отырайық. I usually have breakfast at 7 on the dot. Немесе at 7. Мен таңғы асты 7-де ішемін. On the dot дегеніміз тура 7-де, 7:00-де деген сөз. Dana meets her friends in the afternoon. Дана түстен кейін достармен кездеседі. Afternoon дегеніміз бұл күннің екінші жартысы. Берік goes to school at 9. Немесе at 9 on the dot. Берік мектепке сағат 9-да барады. I do my homework in the library. Мен үй тапсырмасын кітапханада орындаймын. Әсел goes to the gym 3 times a week. Әсел спорт залға аптасына 3 рет барады. Алтыншысында I play computer games on Sundays. Мен жексенбі күндері компьютер ойындарын ойнаймын. Айжан has dinner at 7 on the dot. Немесе at 7. Айжан кешкі асты 7-де ішеді. On Mondays, Қайрат has lunch at school. Дүйсенбі күндері Қайрат түскі асты мектепте ішеді. My parents watch TV in the evening. Менің ата-анам кешкісін теледидар көреді. He gets up early in the morning. Ол таңертең ерте тұрады. Құрметті достар, 4-ші тапсырмаға келіп жетті. Complete the sentences so they are true about you. Яғни, сіз туралы шындық фактілермен сөйлемдерді толықтырып шығыңыз. I don't like fish. Мен бақты ұнатпаймын деп беріліпті. Келесі, my mom doesn't go to work on foot. Менің анам жұмысқа жаяу бармайды. My dad cooks well. Менің әкем тамақты жақсы жасайды. My school lessons don't start at 8:45. Менің мектептегі сабақтарым сағат 8:45-те басталмайды. 5-шіде I don't catch the train to school. Мен мектепке пойызбен бармаймын. My parents don't play computer games. Менің ата-анам компьютер ойындарын ойнамайды. We have dinner at 8 on the dot. Немесе at 8. Біз кешкі асты сағат 8-де ішеміз. 5-ші тапсырмаға келіп жеттік. Write questions, answer them. Сұрақтарды жазып, оларға жауап беріңіз делінген. Біріншісі мысал берілген екен, біз екіншісінен бастайық. Do your friends play football? Yes, they do. Сенің достарың футбол ойнайды ма? Иә. Do your parents get up early in the morning? Yes, they do. Сенің ата-анаң таңертең ерте тұрады ма? Иә. Do you watch TV in the evenings? Кешкісін сен теледидар көресің ба? Yes, I do деп жауап бере аламыз қысқа түрде. Егер де толық жауап болатын болса, I watch TV in the evenings болатын еді. 5-шісінде Does your friend speak French? No, he doesn't. Сенің досың французша сөйлейді ме? Жоқ, сөйлемейді. Does your dad play a musical instrument? Сенің әкең музыкалық инструментте ойнайды ма? Yes, he does. Иә деп қысқаша түрде жауап бердік. Құрметті достар, сонымен сіздермен бүгін біз Workbook'тың 22-ші бетіндегі 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші және 5-ші тапсырмаларды орындадық. Видеолар кәделеріңізге жарасын. Goodbye. Have a nice day, guys.